биылғы жыл өте сондай еңбекті жаңа бағыттағы жыл болайын деп тұр. Өйткені қазіргі уақытта осы жаңа маусымға біз осының алдындағы маусымға бізде тек біз қазақ драматургиясын арнаған болатынбыз 18-ші маусымда. Енді 19-ші маусымды біз ұлттық және әлемдік классикаға арнап отырмыз. Оның ішінде татар классикасы бар, біздің өзіміздің қазақ классикасы бар, итальян классикасы бар, орыс классикасы бар. Соның ағында мінекей ең бірінші қазіргі шығайын деп атқан премьера ол Туфан Минулиннің Гаргарбектің Гөй-гөйі деген спектаклі аударған өзіміздің ұстазымыз Асқар Наймантаев ағамыз. Ол түп нұсқасында Зиятия Гергери деген жәнеңде осындай ұлттық нақышқа арналған салт-дәстүрді насихаттау, қазіргі бозылып бара жатқан жәнеңде дәстүрді, кішкен ұмытылып бара жатқан дәстүрді қайтадан еске салып, жәнеңде оның ішінде махаббатта бар жастардың пәк таза махаббаттарын насихаттайтын спектакль болып келеді. Спектакль болған музыкалық комедия, дирижер Марат Шакуптың сүйемелдеуімен, кіші камералық оркестрдің сүйемелдеуімен өтеді спектакль. 17 жаңа партитура жазылып жатыр осы спектакльге, билері қойылып жатыр, қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. 27-ші, 29-ші қазан күндері премьерасы болады. Одан кейінгі Карло Гальдонидің Венециялық егіздер, қоюшы режиссер Батырбек Шамбетов ағамыз, сол кісі осы комедияны қояды. Одан кейінгі жылы қаңтар айынан бастап Мұхтар Әуезов атамыздың 120 жылдығына орай біздің өзіміздің қазіргі репертуарға бір ұлттық классика біз қара көз сахналасақ па деген ойдамыз. Оның режиссері мен өзім болам. Қара көз өте сондай тақырып, өзіме керемет қатты ұнайтын пьесалардың бірі, біздің ең жоғарыда тұрған пьесалардың бірі, сондықтан қара көзді қойсақ па деген ойымыз бар. Одан кейін барып орыс классикасы пайдалы орын Островский Батырбек ағамыз қояды. Және де үлкен бір қазір жаңағындай проект дейміз ғой, ойластырып жатырмыз. Қазақтың жалпы қазақ трагедиясы, жалпы әлем трагедиясы деп айтуға болады. Полигон тақырыбы, ядро. Вот сол тақырыпты қозғасақ па деген жан дауыс спектаклі. Бауыржан Жақып ағамыздың, ақын ағамыздың поэмасының желісіне құрастыра отырып, осы Семейде болған 1949 жылдан 1989 жылға дейін 485 рет жарылған қаншама адамдар зардабын көрген осы бір үлкен трагедия. Семей өңірінің қай үйдің есігін ашсаңыз да, осы үйде бәрібір бір адам полигонның зардабын шеккен болып тұрады. Сондықтан осы тақырып қозғасақ па деп отырмыз. Хиросима, Нагасаки қалалары, Невадада болды. Бұл үлкен әлемдік трагедия. Сондықтан осыны жаңа бағыттана саунд драма жанрында қойсақ па деген ойымыз бар. Ең алғашқы сол премьерасын Семей қаласында ойнап, Петропавлдың актерларымен дайындап, Петропавл қаласында спектакльді дайындап, Семей қаласына біз бірінші премьерасын ойнап, сол жерге сол полигоннан зардап шеккен адамдарға, сол қайтыс болған адамдарға тағзым ретінде және де қазіргі өмір сүріп жатқан адамдарға полигондағы еске түсіріп олардың жан дүниесін, жүрегін ауырту емес, біз ұмытқан жоқпыз деген осы тақырыпты 20 жылдан асып кетсе де мысалға болып кетті, мысалға 30 жылдай уақыт болды, әлі бір бейтіп үлкен болып ашылып қозғалған жоқ бұл тақырып. Сондықтан біз сіздермен біргеміз, ұмытқан жоқпыз деген азаматтық позициямыз бұл біздің. Сол тақырыпты қозғасақ па деген үмітіміз бар. Спектакльдердің негізгі жанрлары, мысалға Венециялық егіздер, пайдалы орын, және Гаргарбектің Гөй-гөйі, бұлар комедия болады. Және Гаргарбектің Гөй-гөйі музыкалық комедия. Одан кейінгі мысалға және
Қарагөз, Қарагөз бен Жан дауысы, олар саунд драма жанрында қосып қойсақ па деген ойымыз бар. Ұжымда 30 шақты актер бар. Биыл жаңадан 4 актер Астананың өнер университетінен келді. Екі қыз, екі ұл. Екі қыз осы Петропавл қаласындағы колледжден келді. 6 адамға толды. Мен өзімде бір жыл болды осында келгеніме. Актерлар көп бітіріп атқан, өте жақсы, қабілеті жоғары, талантты актерлар да көп. Бірақ солардың келуі бізге өте қиын. Бірең сараң, бірді екілі театрды шынымен жақсы көретін, ерекше сүйетін осы театрды ішкен астарын жерге қоятындар ешқандай жағдайға қарамай келіп жатыр. Бізде ең бірінші мәселе бізде жаңағы пәтер мәселесі дейміз ғой. Вот сол жағынан келгенде көп актерлар шектеліп тұрып қалады да. Олар сол себептермен, және пәтер себептермен келе алмай жатқандар да бар. Өйткені кішкене осы пәтер мәселесі өте қиындау. Біздің жалпы, біздің облыста деймін қойын, барлық облыстарда, барлығы да емес, бірде-екілі облыстарда жақсы қамтылған. Бірақ көп жерде осындай пәтер мәселесі қиындау. Айтур театр басшылығы бар, барлығы біріктіріп, айтур бір қиыннан қиыстырып, тауып беріп, актерларды қалай болса да алғызып атыр. Вот соған да Құдайға шүкір осы жолы бір пәтер берілді. Актерлар ақырын-ақырын келе жатыр. Бұл да орнына келетін дүние деп ойлаймын. Гастрольдерге жоспарлар бар. Үлкен-үлкен қалаларға жоспарлар бар. Ол енді уақыты келген кезде есте жатарсыздар деп ойлаймын. Ал шығып тұрамыз, Құдайға шүкір. Вот фестивальдердің ешқайсысын жаңағыдай жіберіп алмай шығып тұруға мүмкіндік бар. 5 фестивальға қатысты осы жылдың өзінде. Ол фестиваль деген театрдың деңгейін өсіреді, актерлар өседі, басқа актерларды көреді, басқа театрларды көреді, тәжірибе алмасады, өзінің деңгейін көріп қайтады. Сондықтан Құдайға шүкір фестивальдерге шығып тұрамыз, гастрольдер алда деп ойлаймын. Облыс бойынша аудандардың барлығы дейлік қамтылып отырады. Мінекей қазіргі уақыттың өзінде актерлар 3-4 ауданда аралап жүр автобуспен. Облыста барлық дейлік аудандарды аралап шығады.